Планшетпен түсіруге бола ма? Болады. Онда жаңа құжаттарын айтпаңыз, планшетпен түсіруге болады деген. Түсінбедім. Планшетпен түсіруге болады деген құжаттарын айтпаңыз енді. Планшеттің сертификатын метрологиясынан Сіз қатамаңызды рәсімдеп берем. Аршығымыз болса, жаза бересіз. Планшетпен түсіруге болмайды. Планшетпен түсіруге болмайды. Қақта көрсетілген ол. Көрсетілген заңды айтып берсеңізші, сонда көрейін да. Жоқ, енді сіз айтып тұрсыз ғой, болмайды деп. Қақта көрсетілген айтсаңызшы сіз. Мемлекеттік қызметкерсіз ба? Мемлекеттік қызметкерсіз ба? Біліп тұрсыз ғой, планшетте түсіруге болмайтын, иә? Иә, біліп тұрмын. Қақта көрсетілген, сол көрсетіп беріңізші маған соны сізге. Мен міндетті емеспін сізге көрсетіп беруге. Мен де міндетті емеспін сізге. Қалай міндетті емес? Мен кәдімгідей түсіріп көрсетіп тұрмын сізге. Фиксацияңызды көрсетіп тұрмын сізге, болды. Планшетпен түсіруге болмайды. Мен сізге көрсеттіңіз ба, көрсеттім мен. Айғайламай сөйлеңіз сосын. Мен айқайлап тұрған жоқпын. Машинаның дауысы қатты шығып жатыр, бар, естілмей қалады, сізге қаттырақ сөйлеп жатырмын. Дәлелдеп берсеңізші маған. Дәлелдеп көрсетіп тұрмын мен. Жоқ, планшетпен что түсіруге болады, осындай фиксация істеуге болады деген. Планшетпен только хаттама толтырады, болды. Сосын? Мен білмейсіз ба, мен сізге үйретуім керек па? Біліп тұрсыз ғой сіз енді бәрін соны. Мен білсем сізге білгенімді үйретіп тұрмын ғой. Мен де видеоны көрсетіп тұрмын мен де сізге не. Планшетпен түсіруге бола ма? Болады. Онда дәлелдеп беріңіз, болатын маған. Дәлелдеп көрсетемін мен сізге, аршығымыз болса, маған құжат беріңіз. Егер сіз құжат беруден бас тартсаңыз, қазір заң күшіне енген қазір. Бас тартып тұрған жоқ, маған дәлелдеп беріңіз деп тұрмын. 610 бап бар, 610 полиция қызметкері заң талабын орындамағаны үшін сізге әкімшілік хаттаманы рәсімдеп. Құжат бересіз бе? Білемін бе? Құжат беремін. Бірақ маған планшетпен түсіруге болады, міне фиксация жасауға болады деген енді дайындап не көрсетіп беріңіз. Метрологиясымен сертификатын әкеліп берсеңізші, ненің түсіруге болады деген. Видеофиксация, фотофиксацияны. Мен сізге көрсетіп бермеймін. Көрсетіп беретін жерге барып өзіңіз сұрайсыз. Маған үкімет берді, осыны пайдалануға. Пайдаланып жүрмін мен осыны. Әкімшілік хаттаманы рәсімдеп осымен фиксация аламын мен. Жоқ, ондай дұрыс емес. Сіздікі дұрыс па енді? Мен сіздің неңізді орындап тұрмын, талабыңызды. Тоқта дедім, тоқтадым. Тоқтадыңыз, бірақ сіз маған дәлелдей алмай тұрсыз ғой, дәлелдей алмай тұрсыз ғой. Мені дәлелдей алмай тұрмын мен. Көрсетіп тұрмын ғой сізге мен. Мынамен түсіруге болмайды, никак. Қай жақта көрсетілген айтыңызшы соны маған. Сол көрсетілмеген жерін көрсетсеңізші, мен айтсаңызшы, міндетті емеспін. қай жерде оқыдыңыз ғой мақұл. Қай жерде оқыдыңыз? Мен міндетті емеспін. Номерін шеш болды. Құжат беруден бастап тұр, полициясының заң талабын орындамайды. 610 баптың лавой трещинасы бар, ремені бар. Ремені тақып келіп жатырмын ба? Ремені сізге көрсетіп тұрмын тақпай жатқаныңызды. Планшетпен болмайды түсіруге. Фиксация жасауға болмайды планшетпен. Мына кісімен сөйлесіп тұрмын. Ал? Мына кісімен сөйлесіп тұрмын, бәрін көрсетті. Енді әңгімені аяқтайық. Құжат беруден бас тартып тұрсыз ғой? Құжат беруден бас тартпай, менің что нарушение жасағанымды дәлелдеп берсін, заңды түрде. Мен сізге көрсеткенше? Мен көрсетуге түсіруге бола ма не? Болады. Дәлелдеп берсеңші, болады деген. Осы планшеттің метрологиясымен сертификатын айтып көрсеңші, осындай, что осы уақытқа жарамды деген. Сотқа аршығандан барасыз, сол жерге барып көрсетіп береміз. Сылтымас сізге. Метрология сізге немесі бар радарымыз. Енді радармен түсіруге болатын шығар. Планшеттің болмайды ол. Радармен не сіздің ременіңізді түсіріп ала ма не? Или телефонның сүрісіп бартқаныңызды түсіріп ала ма? Радар деген скоросты жылдамдықты өлшейтін құрал ғана болды. Есіміңіз кім болады? Есім Наурызбай. Наурызбай? Наурызбай, сізге түсіндіріп айтты ғой, көрсетті ғой. Енді құжат беруден бас тартасыз ба? Құжат беруден бас тартпаймын. Енді көрсетті ма, енді берсеңізші. Одан кейін соттаса бересіз. Мынау болмайды десе, сотта айтасыз, мынау болмайды деп. Соттасып қойғам мен, сотта жеңіп қойғам. Енді ар жағы осы кісінің шаруасы ғой. Онда қазір жүзек шақырам ба? Вақталмаңыз. Вақталмаңда қазір жүзек дейсің, сөйлесіп орда шешеміз ғой. Даусыңыз естімейді маған. Вақталмағанды өздерің алып тұрсыңдар ғой уақыттарыңды. Өздерің біліп тұрсыңдар, мен түсіруге болмайтын. Дұрыс па? Құжат беруден бас тартып. тартып. Жоқ, мен түсіруге болмайтын. Өздерің біліп тұрсыңдар ғой. Біліп тұрсыңдар, біз соны әдейістеп өзіміз істеп тұрмыз сонда. Сізге берді пайдалануға. Камерасы бар ма? Бар. Оны сотта дәлелдейсіз. Біз де сотта оны айтып дәлелдейміз. Осы уақытқа осындай сотқа қатысып жүр қоймыз. Менде қатысып жүрмін. Айтасыз, иә. Қатысып жүрсеңіз айтасыз. Сіз құжат беруге міндеттісіз ғой, сізге көрсетіп. Жоқ, құжат беруге міндетті, оны білемін, оны бас тартып тұрған жоқпын. Енді құжатыңыз жоқ па? Просто барлығы заңды түрде болсын деп жатырмын да. Құжатыңыз жоқ па? Құжатым бар. Енді көрсетіңіз құжатыңызды. Құжат міне права. Жесеңізді айтсаңызшы. Жоқ, жесеңді айта алмаймын пока. Енді біз тексеруіміз керек шығар. Сіз қандай автокөлік басқарып жүрсіз? Кім басқарып жүрсіз? Техпаспорт. Иә, түсініп Қазақша дұрыс па, мен бүйтіп көрсетіп
көрсет дедің, көрсеттім, дұрыс па? Беруге міндеттісіз ғой сіздерге. Беруге деп айтқан жоқсыз, көрсетуге көрсетуге дедіңіз. онда бар екен бөліп көрдім. Мен толық дәлелдеп берсін да, что мынамен түсіруге болады, мінекей. Дәлелдейтін болсаңыз сотқа барып Сотқа барып міндетті емес, енді білмейсіңдер ма несін да. Сотқа барып арыз шағыңызды айтасыз. Сіз кеспейтін болсаңыз, кеспейтін үстіңізге 100%-бен хаттама толтырып береді. Түсініп тұрсыз ба оны? Сонда сотқа дейін нәрсені өздерің білген нәрсені айтып ма, шеше алмайсыңдар Жоқ, ма? бұл өзінің жұмысы ғой. Мысалы, толтыра ма? Жұмысын толық білсін да енді. Енді толық білсе сізге көрсетті ғой. Сіз кеспей тұрсыз. Мен қанағаттанбай тұрмын, кеспей тұрған жоқпын, қанағаттанбай тұрмын. Қанағаттанбасаңыз сотта оны айтасыз. Қанағаттанған жоқпын деп. Одан соттың ары қарай жұмысы ғой ол. Аудандық сотқа барасыз, шағымданасыз құзырлы органдарға. Дәлелдеп берсін, планшетпен түсіруге болады. Планшетпен түсіруге болады деген дәлелдеп берсін. Енді планшетпен түсіруге болады деген. Планшетпен тек қана хаттама толтырады. Онымен фиксация жасамайды. Былайша түсіруге болмай ма, сонда нарушение көріп тұрып. Нарушение болмайды. Жидолың істемей қалып, нарушение кетіп бара жатыр, сонда түсіруге болмай ма? Өзің проблемаң ғой. Өзінің проблемасы. Өзінің проблемасына жатпайды ол нарушение. Сен азында жұмыс қабылдап алған кезде, сен зарядкалар толып тұруың міндетті. Немене? Берілмесе не істейміз ана? Немене дейді? Берілмесе маған айтпайсың ғой, жоғарыдағы адамдарға айтасың Енді ғой. не сұрап тұрсың біздер? Айтып тұрмын, планшетпен түсіруге болатынын дәлелдеп берсін. Фиксация жасауға. Болатын, оны аудандық соттан сұрайсыз, арыз шағыңыз болса. Білмейсің ма десең? Арыз шағыңыз болса, білемін как анасы. Білсең енді дәлелдеп берсей. Нені дәлелдей деп жатсыз? Неменені дәлелдей деп жатсыз? Біз сізге дәлелдеп бердік қой, қауіпсіздік белгісін тақпай жатқаныңызды дәлелдеп бердік. Мынауыңызда, мынау лавовое трещинаңызды түсіріп алыңыз, мынаны түсіріп алыңыз. Ол жаңа болған нәрсе, бүгін болған нәрсе. Бүгін болған нәрсе ол. Мейлі қай кезде болса да. Басқарып келдіңіз ғой, осы жерге дейін басқарып келдіңіз ғой. Мен Мынаны түсіріп мынаны алыңыз. ауыстыратын жерге баруға міндеттімін. Ауыстыратын жерге үшін. Болады, положено баруға. Жарғылауын жерге шыққан сонда. Баратын, ауыстыратын жерге. Осы сол жерде тұрған жеріңізде барып ауыстырасыз. Қалай тұрған жерінде Кәдімгідей ауыстырасыз? ауыстырасыз. Эвакуатормен апарасыз ба? Без предлога. Сонда не? Ойбай мен лавовым Мысалы да, лавовым жоқ болса да трассада сынды да, мысалы. Не сонда мен сордан эвакуатор шақырып апаруым керек па не? Обязательно. Қуасың ба? Қумаймын мен. Дұрыстап сөйлеңіз. Қуасың ба демей. Қумаймын емес, нормально сөйле. Қуасың ба деп нормально сөйлеңіз онда сізде. Гражданский адамға сөйлеп тұрған жоқсыз. Дистанция ұстасаңызшы өзіңіз. Мынаны түсіріп алыңыз мен сізге айтамын, тағы айтамын. Жұртқа шығарасыз. Мынаны түсірмейсіз ба? Мен қазір түсіріп жүремін қазір ондай болса. Айтып тұрмын ғой, жаңасында ол, міне жаңасында ол. Жаңа сынды ма? Сынып келатыр ғой осы, сынып келгенде басқарып келатсыз ғой, иә? Хорошо. Оған 590 баптың 5-ші бөлігін әкімшілік хаттамаңызды рәсімдеймін. Қауіпсіздік белгілеріңізді сақтағаны үшін 593 баптың 2-ші бөлігін әкімшілік хаттамаңызды рәсімдеймін. Хаттама жазу барысында хаттамамен келісетін болсаңыз 50% жеңілдік жүреді. А егер келіспейтін болсаңыз 5 айлық есептік көрсеткіштен 2 айыппұл төлейтін боласыз. Түсінікті ғой сізге? 2 мемлекеттік белгіңізді шешіп аламын. Сосын барып 2 айыппұлдың толық төлеп келесіз. Сосын барып нөмірі мемлекеттік белгіңізді алып кетесіз. Аудандық полиция бөлімінің әкімшілік полиция тобынан. Түсінікті ғой сізге? Түсінікті емес, маған қанағаттанбай тұрмын мен. Қанағаттанбасаңыз, оң жағын арыз шағымызда көрсететін боласыз. Маған құжат беріңіз енді. Мен сізге әкімшілік хаттамаңызды рәсімдеп беремін. Камераны қойшы. Соңғы рет сұрап. Құжат беруден бас тартатын болса. Құжат беруден бас тартпаймын. Сіздер маған дәлелдеп беріңдер, планшетпен түсіруге болады. Сізге жәрдемдер тұрып қой қасыңызда. Есіміңіз кім дедіңіз? Есімім Наурызбай. Наурызбай. Сізге қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзу туралы кодексінің 590 баптың 2-ші бөлігімен әкімшілік хаттамаңызды рәсімдеймін. Яғни қауіпсіздік белгілерін таппай автокөлік басқарғаныңыз үшін. Және де 2-ші хаттамаңыз лавовым жарық күйінде Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзу туралы кодексінің 590 баптың 5-ші бөлігінде көзделген 2 статья бойынша әкімшілік хаттамаңызды рәсімдеп беремін. Хаттамамен келісетін болсаңыз 50% жеңілдік жүреді. Бір аптаның ішінде жартысын өтейтін боласыз. Планшеттен фиксация істеуге бола ма, болмай ма? Болады. Болатын болса соны дәлелдеп берсеңізші Мен маған. көрсетіп тұрмын, дәлелдеп тұрмын мен. Жоқ, планшетпен түсіруге болады деген нәрсені дәлелдеп Жоқ, берсеңізші. сіз құжат беруден бас тартасыз Құжат ба? бересіз Құжат беруден бас тартпаймын. Мен толық қанағаттанбай тұрмын, менің нарушениеме. Толық қанағаттанбай тұрмын, толық қанағаттанып құжатты беремін. Құжатты көрдіңдер ғой жаңа. Жоқ, сіз Көрсеттім құжатты. жеке басыңызды анықтау Сіз беруге міндетсіз, көрсету ғана емес. Мен де бүйтіп мазақ көрсетіп мен міне дейді. Онда сізде онда толық дәлелдеуге міндеттісіз мен нарушениемді. Құжат бересіз, құжат беруге Заң аясында құрылғымен. Білетін болсаңыз, құжат беруге міндетсіз. Міндеттімін, иә, рас. Енді неге Сендер міндетіңізді орындамай бірінші тұрсыз онда? өздерінің міндеттерін толық Мен орындаңдар. орындап тұрмын мен өзім міндетімді. Орындап тұрған Мен жоқ. келдім, таныстырдым. Планшетпен түсіруге бола ма деп. Болады. Онда соны Тағы да дәлелдеп беріңіз айтамын. маған. Болады.
қайталап айта беремін. Болады. Планшетпен жүзек түсіруге кесін ба, болады. жүзекке звондап қойдың ғой мен. Звондап қойдыңыз мақұл. Келсін қазір сосын. Мен күтіп тұра беретін уақытым жоқ. Маған құжат бересіз бе, бермейсіз Енді бе? өзіңіз дәлелдей Ары қарай алмайсыз ғой. өзіңіз шағымданып бара бересіз сосын. РОВД-ға барасыз ба, сотқа барасыз ба, прокуратураға барасыз ба? Камера алып жүрші, 2 номер шешіп. Номер шешіп ала алмайсыңдар. Өздерің әкеліп қағазын Полиция қызметкері заң талабын бағамайсыз ғой, орындамайсыз ғой. орындамайын деп тұрған жоқпын, орындаймын. Міне заңсыз номерін шешіп жатыр. Видеофиксацияны маған толыққанды дәлелдеген жоқ. Видео жетон жоқ. Беспредел, Жаңақорған. Планшетпен түсіруге болады дейді. Номер шешіп алды. Мен құжат беруден бас тартамын деп айтқан жоқпын. Маған толық дәлелдемеді менің нарушениемді.